Алатырау облысында 6 қазан күні 274 дауыс беру учаскесі жұмыс істейді. Жалпы облыста 412 мыңға жуық адам өз таңдауын жасауға құқылы. Ал мүмкіндігі шектеулі жандардың референдумға қатысуын қамтамасыз ету үшін сурдо аудармашылар мен инватакси қызметі қарастырылған. Облыста 12 мыңнан астам мұнайшы вахталық әдіспен жұмыс істейтіндіктен Каспий қайраңына дауыс беру жәшігі ұшақпен жеткізіледі. 38 референдум комиссиялар белгіленген. Олардың тең жартысы осы жақын тұрған кенштерге тасымалдау жәшіктері арқылы баратын болады. Каспий қайрағында орналасқан Қашаған кен орны бар. Бұл жерден де өте шалғайда орналасқан. Сондықтан да бұл жерге тікұшақ арқылы дауыс беруді ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз.